Жұқпалы аурулар қазіргі қоғамдағы ең үлкен қауіптердің бірі. Оның үстіне Жамбыл облысы жұқпалы аурулардың өте жоғарғы деңгейі бар аймақтың бірі болып табылады. Сондықтан бүгін еліміздегі білікті дәрігерлер мен профессор инфекционистер бас қосып ғылыми практикалық конференция өткізді. Ғылыми практикалық конференцияға Астана қаласынан медицина ғылымдарының докторы, профессорлары арнайы шақыртылды. Олар еліміздегі жұқпалы аурулардың қазіргі жағдайын айтып, облыстың дәрігерлерімен өзара тәжірибе алмасты. Сондай-ақ вакцина салдырудың маңыздылығын түсіндірді. Қызылшаның аурулары ең көп біздің елде болып тұр. Ол өте өкінішті жағдай. Неге десеңіз, қызылша ол бергі жағына, ал қызылшаның ар жағында көкшетел келуге мүмкін. Көкшетел келіп, кейбір балалар ауырып та жатыр қазіргінде. Ол деген өте қауіпті ауру. Неге десеңіз, тек жөтел емес, ол миға, жүрекке зақым келтіретін аурулардың бірі. Екпе алатын адамдар 95% алатын деп болса, біздің үкіметімізде ол ауру болмас еді. Жиында 2024 жылға арналған эпидемиологиялық болжам және халықты инфекциядан қорғанудың жолдары айтылды. Сонымен қатар тымау, ковид, қызылша, көкжөтел сияқты қауіпті дерттердің қазіргі көрсеткіші көрсетіліп, олардан сақтанудың жолдары түсіндірілді. Бұрынғы кездегідей пандемия ол енді болмайды, себебі қазіргі кезде бұл вирус популяция кетті. Бұл негізгі эпидемиологиялық спышка беру мүмкін, локальный деп айтамыз, но ол болмау үшін ең бірші міне маска кию керек, және де егу алу керек вакцинация. Содан кейін мысалы көп жердегі жиналыс болған кезде ол жерге тырысу керек бармауға. Конференция жұмысына Тараз қаласы мен облыс аудандарынан 91 дәрігер қатысты. Жиынға қатысқан барлық дәрігерлер өзара тәжірибе алмасып, біліктіліктерін арттырды. Гүлзат Сидуллақызы, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.